Наурыз мерекесін киелі өңір тұрғындары әлі де тойлап келеді. Мәселен, Бабайқорған ауыл округіндегі өткен шара. Мұнда әз Наурыз мерекесін атадан балаға мирас еткен салт дәстүрлерімізді барынша дәріптеді. Толығырақ Ақмарал Ғаниқызының бейне сюжетінен қараңыздар. Бабайқорған ауыл округінде өткен Наурыз мерекесі жылдағыдан ерекше, ауыл жастарының белсенділігімен, ынтымақшылдығының арқасында мәні ерекше шара өткізілді. Ертеде қалыптасқан салт-дәстүрлерімізбен әдет құрыптарымыздың мәні айшықталғандай ақ. Ақын пайда болады. Біз неге осылай істемейміз деп. Оған біздің ауылымызда бірінші дәлел келтіруге болады. Мен өзі мысалға 46 жыл мектепте істесем, әр жылғы мектеп бітірушілер әртүрлі пенсияға жатайды. Құлақлап келесің, үш келесің, кейін келекелі көріп атсыздар. Ұлан асыр тойдың бетпердесін ашуға ауыл имамы сөз сөйлеп, Наурыз мейрамының ежелгі тарихымен хабардар етіп, айтулы күн аясында барша дүниеден өткен аруақтар рухына арнап Құран бағыштады. Алла Таала оқыған қасиетті Құран аттарынан болған сауапты, жайылған дастархандардағы қуаныштарда болған сауаптардан осы сауаптарды үміт еткен қолдай дұға жұртқа барша мұсылманның өмірде өткен жанашыр бауыр ата әжелері туған туысқандарына Алла Таала өзінің разы болсын бағыштадық. Алла Таала ата аталып ата аталмай өткен барша мұсылмандардың жатқан жерлері жайлы жандар жаннатта имандарын саламат еткенсің. Алла Таала осы оқыған қасиетті Құран аяттарының құрметіне мына жасап жатқан жақсы Наурыз мерекесіне жасалып жатқан жақсы амалдарымыздың құрметіне баршамыздың әрдайым тату тәтті өмір сүруімізді Алла Тағала нәсіп қылғайсын. Шарапатты шарадан ауыл ақсақалдары да шет қалмады. Ұлттық нақышта киінген ел ағалары жылдан жылға жеткендеріне тәубе етіп, шараны ұйымдастырушыларға риясыз разылықтарын жеткізді. Құрметті халайық, бәріңізді бүгінгі Наурыз мерекесімен құттықтаймыз. Елімізде осындай жиын той болып көп бола берсін. Ендеріңіз сау болсын. Аспаннан беріп жеріңіз көгер. Осындай кең дастарханда басымыз қос күліп ойнап жүрелік. Мерекелеріңізбен. Құрметті Бабайқорған ауылының тұрғындары, бәріңізді бүгін шын жүректен Наурыз мейрамдарыңызды шын жүректен құттықтаймын. Бәріңіздің отбасыларыңызда жақсылық болсын, дендеріңіз сау болсын. Мынау елім деп жүгірген ерлердің елінде береке болсын, отбасыларыңызда қуаныш шаттық болсын дендері. Ұлттық салт-санамызды жаңғыртқан ойындар да шараның мәнін ашқандай ақ. Арқан тарту, гертасын көтеру, аударыспақ, күрес, көкпар сынды жарыстар да осы кезеңде ұйымдастырылды. Жалпы Бабайқорған ауылындағы Наурыз осымен 4-ші рет өткізіліп отыр. Ауыл жастарының мұрындық болуымен өткізілген шарада әсем әннен шашу шашып, мың бұралған бишілер қауымы жиылғандарды таң қалдырды. Ауылдағы стадионда ашылған шарада әз Наурыз мерекесін ерекшелендіріп өткізген ұйымдастырушыларға жиылған жамағат үлкен рахметтермен бөлісті. Бұл шара 5000-ға жуық тұрғыны бар Бабайқорғандықтар жадында ұзақ сақталары анық. Ақмарал Ғаниқызы, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан.